сені қалып жүретін жұмыс демей. Ақынсың жез таңдайлы күміс көмей. Қасымдағы мөлдірге сәлем бердім. Болмас енді ашылған тыныс демей. Қарағым мен өзіңе сөз берейін. Емеспін ғой өлеңге қуыс кедей. Қыздың өзі жуандау болған менен, қыздың жолы қашанда жіңішке ғой. Жүрген жерде мөлдір жан сайрап жүрсің. Байқаймын өз бағыңды байлап жүрсің. Екпінді де нормальный еркек болса, бойдақ қыздың басын бір айналдырсын. Алталаштан өзіңе тең таба алмай, айтыс сайын мөлдір жан сайрап жүрсің. Өзіңді Алматыдан зор қалдырдық, білмеймін не бәлені ойлап жүрсің. Келмейді деп ойлап едім бұл ауылға, ақын қызың ерекше майдан қылсын. Алатаудың басында жүрген қызың, ентігіп екпенді де қайдан жүрсің. Мамырда жолыққан соң, ел халықтың көңілі гүлденеді. Бұл далада аянбай еңбек еткен, халифа жүз жасқа кеп үлгереді. Деп айтқан соң, Мұхтаржан бұл сөзіммен сыр береді. Мен деген қазынаның қыз едім ғой, білмей қалып отсың ау бірдеңені. Анамда тракторшы комбайнист, сыр елі қашаннан да үлгіледі. Тойланып жатқан кезде, бұл тойға мөлдір келмей, угай-ай кім келеді? Жыр айтсам ел алдында ақтарылау, құлақ түрсем тарихтың ақпарына. Қорған ел аман ба, сәлем бердім өлең боп ақтарыла. Бақыт құс ұя салған бастарыңа, бозторғай ұя салған бақтарыңа. Адырбек Жандарбек пен Бек Сұлтандар, айналған бар қазақтың мақтанына. Алақандай ауылым таңғаламын, осыншама көп батыр тапқаныңа. Халипа әзиядай батырларды қосар ем қаһармандар топтарына. Ортамызда жарқырап отыр міне, таңғалам жаулығының әппағына. Айырбастап киелі жаңа қорған, айырбастап алмасын бар байлықты бір уыс батпағыңа. Ақын боп талай топты жарып жүрсің ғой.
бүгін сырын мәлім қылсын. Барған жерде жасайсың жарнамамды, әйтеуір бір бәлені тауып жүрсің. Аты шулы ақынсың бүкіл елде, мынау елден бағаңды алып жүрсің. Алатаудан анамның той үшін деп жетіп келдім сырымды мәлім қылсын. Бәйтеректің басында жүрген ұлың, адасып екпінді де сен өзің нағып жүрсің. Мөлдір қызың тілді болат, тісті болат, айтысқа шыққан кезде сұсты болат. Аспандағы қырандай айналайын, қақтың ау айтысқа кеп күшті қанат. Жарнамамды жасайсың деп отырсың, көзіңіз жарнама жарнамаға түсті қарақ. Өзіңнің де ішің сезіп тұрған шығар, өтпейтін заттың жарнамасы күшті болады. Ей, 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 ей. Осы ел мені гүлдетті, көктетті ғой, сөзімізді нұрлетті, оттетті ғой. Бұл елде қайдан жүрсің демей-ақ қой, айтатұғын әңгіме көп кетті ғой. Жасынан адам жұмсап үйренген бе, домбыраң мамырдыкі боп кетті ғой. Жөн болмас түске дейін ұйықтаған, сен құсап мен шай ішсем күйіп қалам. Бәйтеректің басында жүрсің дейсің, жөн болмас мұнау елден сыйықпаған. Бәйтерек қанша биік болса дағы, Халип апам одан да биік маған. Ай, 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 ай. Осындай нәрестелер құндақтаған, ел мені шақырғанда шындап барам. Сондықтан да мөлдір жан ұят болар, үн қататын жерге көп үн қатпаған. Халип апам туылған екпіндінің, әр адамы алтындай қымбат маған. Ай, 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 ай. Қарайын бұл мөлдірдің шамасына, көзінің ағыменен қарасына. Ағайын дұрыстап бір зер салайық, мына қыз қазынаның баласы ма? Қазына өзден байба апайымыз, осындай батыр болған шамасы да. Қаншама комбайынды тізгіндеген, тұратығын ұрылмен жарасы ба? Ол апам әйел емес жігіт дүлей, жүзіне тек еркіндік тұныпты ғой. Көбіне кәсем соттар айдапты ғой, бірінен кейін бірін мініпті ғой. Кәсем сотты көп мінгесін шығарып әлкім, сені де кәсем сот қып туыпты ғой. Ай, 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 ай. Жеңіліп құр, бір тұтам бойы менен мұнау мені, қасем сұт деп күлімдеп керіліп тұр.
тұрма, байғұс Мұхтар. Көңілің оған сонша бөлініп тұр. Сол жылдары анаңыз ешбір көлік жүргізе алмағаны түріңнен көрініп тұр. Касим сот дейді маған, майда бала оу. Сен өзі сөз айтасың айдалаға. Қанипаны жүретіп жатқан кезде Касим сотты мінетпе байқа бала. Касим сотты айдағандар көп отыр намыстарын шайқамағай. Мына сенің анаң түгіл әкеңіз де Каспий сәттіріңнен зор көлік айдамаған. Қалсаң білесің ғой, жай есімі тірілерін ой. Осылай мен әніме салып қалам ол. Мұна ол беріп отса шабыт маған. Халипаның еңбегі елім аян. Жарық болған маңдай терін көрген соң бүкіл қазақ батыр деп есім беріп анықтаған. Оның әрбір ізіне екпіндінің топырағы көзіммен қанық болған. Солардың ізбасары Әзия ғой. Нұрсұлтан патшамызға халипаның арманын Угай-ай алып барған ой. Бұл деген жер екен ғой наймандардың ол. Тамырын терең жаққа шайғандардың киесі ерекшеді. Тілге салып сөз етсе ойланғанның бойдақ деп мұндау мені айтып жатыр. Содан соң мен де бір сәт ойланғанмын. Осы сенің әйелің найман беспет. Отырысың жаман ау мынау қалып лаған күйеуіндей боп отсың пайғамбардың. Бергендей сөйледің ғой байға кеңес.
Сен жылдап отырарсың айлап емес. Осы елге күйеусің бе деп ойтасың, оған қалай ақылым қайран емес. Болашақта мөлдіржан боп қалмаса, әзірге әйеліміз найман емес. Ай-ай-ай-ай. Жөн болар мұндай тұста жөн дұққанда, шағынсың деп сөйледің сен мұқтарға. Алатаудан кеп тұрған алып қызау көзіңе бүгін сенің болдық таңба. Елдің бәрі трактор айдаған жоқ, арасында жөн шығар жөн дұққанда. Менің анам өмір бойы ұстаз болған, бордай әппақ шағым біз сондықтан да. Уай-ай-ай-ай-ай. Сен қызды ерікті десем ерікпепсің, бұл ауылға неше рет келіп кеттің. Келін боп қалам ба деп ойлаған ау, наймандарды армансыз ерттепсің. Ағайын арғындардың бұл аруы, басыңыздың жақсы ғой құралуы. Жақсыға ниеттеніп келген екен, жаман емес өзінің сұрануы. Мешітте тұр, молда тұр, жігіт те бар, реті келіп тұр ау жұма күні. Ой, ей, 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 ей,